скорая пошла на этот. Шымкентте жаяу жүргіншіні скутер қағып кетті. Келеңсіз жағдай кешкі сағат 8:30 шамасында Тұрар Рысқұлов көшесінің бойында орын алған. Мұнда Самал базарының алдында жасы 60-тан асқан қарт кісіні скутерге мінген азамат қағып кетеді. Соның салдарынан егде кісі жарақат алып, орнынан тұра алмай қалды. Оқиға орнына шұғыл жеткен жедел жәрдем дәрігерлері зардап шеккен кісіні абайлап темір кереуетке жатқызып, көлікке мінгізді. Суыт хабар бойынша оқиға орнына келген жол патрульдік полициясының қызметкерлері таныстарынан қарт кісінің аты жөні мен тұратын жерін сұрастыра бастады. Бригада кетті ба? Почтамт. Жоқ, оң бар Вальчер, бол паспорт. Қай жылы қанша? 1947. Скутерге мінген жігіт те жерге құлап қолын жарақаттап алды. Дәрігерлер оған да алғашқы көмек көрсетіп жатыр. Бұл жігіттің айтуынша, қарт кісі жаяу жүргіншілерге арналған белгі қойылмаған жерден көшені кесіп өтпек болыпты. Дәрігерлер жаяу жүргіншіні де скутердің иесінде ауруханаға алып кетті. Енді ол екеуінің қайсысы жол жүру тәртібін бұзғанын полиция қызметкерлері анықтап жатыр. Тағы бір жол көлік оқиғасы Республика даңғылының соңғы жағында Көмешбұлақ базарының алдында орын алды. Мұнда Nissan және Lada Priora көліктері соғысып қалған. Жүргізушілер оқиғаны былай деп түсіндіруде. Ана машина мына жерден шығып тұрды, мына жерден. Мен енді ар жақтан келдім, бұрылым керек. Поворотник жақтан. Бұрылым керек қой. Енді бұрылайын, мына машина орнында тұр. Мен енді бұрылып өтіп, айналып өтпекші болып, бұрылып отқанда артында, мынау артқа қарап тұр, орнынан қозғаласа. Келдім мен арасында. Сіз мына машина бар екен. Мен мына машинамен бұрылып отырмын спокойно. Мына машина тұрғаннан кейін мен айналып өтуім керек қой. Қандай жағдай болмасын. Мына машина өзі орнынан қозғаласа, мен ұрдым. Бұл жерден камераға ғана сенеміз. Камера болмайтын болса, мына өзім линиямда да бұл өзім практик тұрды, бірақ орнында қозғалмай тұр. Орнында қозғалмай тұр. Мына жерде тұрған. Мен бұрылып атқанда кезде ғана ол орнында қозғай салды да, қараған жоқ алдына. Бұл келеңсіз жағдайдан адамдардың ешқайсысы зардап шеккен жоқ. Екі көлік аздаған материалдық шығынға ұшыраған. Қазіргі кезде жүргізушінің қайсысының әрекеті дұрыс екенін анықтау жол патрульдік полициясының анықтаушыларының міндетінде. Таяуда таңғы сағат 8:30 шамасында Қарасу шағын ауданынан өрт шықты. Осындағы нөмірі 85-ші үйдің 5-ші қабатындағы пәтерінің бірінен өрт шығады. Суыт хабар бойынша оқиға орнына 4 арнайы техника мен 9 жеке құрамның қызметкерлері шұғыл аттанады.
Мында лоджадагы үй заттары мен эсик терезе өртөнүп жатыр. Өрт сөндүрүшлөр келе сала алдымен адамдарды каупсуз жерге чыгара баштады. Барлыгы 18 адам сыртка чыгарылган. Потом два человека еще соседи должны. Томас, шиш. Өрт сөндүрүшлөр 13 мүнөттүн ичинде тилсиз жаудун бетин кайтарды. Тагы 10 мүнөттөн кийин толук сөндүрүп тастады. Аброй болгондо адамдардын эч кайсы зардап чеккен жок.